күз айы таяп қалды. Ал өңірде ауырайының ерте суытатыны белгілі. Бірақ Петропавл қаласының тұрғындары жылу беру маусымына тиісті шараларды атқаруға асығар емес. Бүгінде жуып шаю жұмыстары жүргізілген үйлер облыс орталығындағы мыңнан астам баспананың жартысына да жетпейді. Осы орайда мамандар тұрғындарға маңызды науқанға дайындық шараларын шегере бермей, бүгіннен қолға алу қажет дейді. Нина Клишина Васильев көшесіндегі 61В үйдің басқарушысы. Оның пәтер иелері кооперативінің төрайымы қызметінде жүргеніне 17 жыл болыпты. Ұйымның құрамында барлығы 5 баспана бар. Мына 7 қабатты жаңа үй пайдалануға 4 жыл бұрын берілген. Төбе жабындысы жұмсақ болғаннан кейін бір бұрышы тесіліп, жаңбыр жауса су аққан. Содан Нина Клишина тұрғындармен келісіп, бір подъездің шатырын жөндеп алыпты. Қайта қалыпқа келтіру жұмыстарына 300 мың теңгеден астам қаражат жұмсалған. Үйді қалай баптауды білетін білікті маман кейін кеш қалмау үшін баспананы қысқа ерте дайындау қажет дейді. Ол қарауындағы барлығы үйге жуып шаю жұмыстарында жүргізген. Біз құбырларды жуып шаю жұмыстарын шілде айында тындырдық. Жылда жылу беру маусымына ерте ғамданамыз. Тиісті құжаттарды жақын арада алуға тиіспіз. Қазір ұсақ түйек шаруа ғана қалды. Бүгінде Петропавл қаласы бойынша тек 200-ден астам үйде ғана маңызды маусымға дайындық шаралары жүргізіліпті. Жылыту науқанына азақ уақыт қалса да тұрғындар асығар емес. Қалада жуып шаю жұмыстарымен 4 кәсіпорын айналысады. Ертең жылыту маусымы таяған шақта барлығы бірдей. Дайындыққа кіріскен жағдайда жұмыстың көптігіне мамандар үлгермей қалуы мүмкін. Көбісі әлі жөндеу жұмыстарын аяқтаған жоқ. Сол себепті тұрғындарға айтарым, жылыту науқанына әзірлік барысына қарқын қосу қажет. Бүгінде облыс орталығында мыңнан астам көпқабатты үй бар. Мағжан Ахмадина, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.